биылғы 48-ші спартакиадамыз, мұғалімдер арасындағы өте жақсы тартыс өтіп жатыр, әйелдер арасында 18 команда қатысып жатыр, былтырғы чемпиондарымызда жүлдегерлерімізде бәрі қатысып жатыр. Ойындар өте тартысты өтуде. Әр факультеттің басқарып отырған басқармаларда өте өздерінің белсенділіктерін көрсетіп, командалардың қатысуына сондай жақсы күш салып, барлық қолбасшылар да жанында жүріп өтіп жатыр. Ойындар өте қызықты өтіп жатыр. Былтырғы спартакиадада чемпион болған военный кафедра мен мына биология факультеттері биыл да өте белсенді танытып, жақсы ойындарын көрсетіп жатыр. Ойындарымыз биыл жаңа системамен өтеді, олимпиялық система, яғни жеңіл команда шығып отырады. Әлі ойындар жүріп жатыр, финалға дейін, бірақ ұзақ ойын. Барлық қатысып отқан командаларға, ойыншыларға сәттілік тілейміз, табыс тілейміз, жеңіс тілейміз. Сәлеметсіздер. Бүгін Қазақ ұлттық университетінің жоғарғы оқытушылар арасындағы спартакиада жарысы басталды. Спартакиада спорттың түрлері бойынша волейбол, футбол, шахмат және тоғызқұмалақ бадминтон бар. Жарыстар арасында өтіп жатыр. Мини-футболдан командаға 19 команда қатысуда. Әр команда тиянақты дайындалып келген. Енді бұл командалар жылдан жылға өсіп көбейіп жатқан үстінде, осының 3 жыл бұрын 14 команда болған, қазір 19 команда болып жатыр. Ойын тартысты және қызықты өтіп жатыр. Бұл парасат кәсіподақ жаңағы ұйымының жаңағы организаторларының ұйымдастырылуымен өтіп жатқан жарыс жалғасып жатыр.